Мемлекеттен бөлетін қайтарымсыз грант. Былтырғы 2 жылдың статистикасын салыстырсақ, былтыр 190 миллион бөлінген екен бір Алматы қаласына. Кәсіпкер болам десең, саған бүткіл мүмкіндікті беріп қойды. Міндетті түрде сізде бизнес жоспар болу керек. Жалпы халықтың сауатсыздығы жоғары. 1 жасар балаға 100 000 теңге ақша қолына бересіз ба? Әрине, бермеймісің. Әрине, бермейсің. Сен потому что білесің, что 1,5 жастағы бала оның не екенін түсінбейді. Поверьте, грант та сондай. Кедей саналы адам не ойланады? Потребительский ойланады ол: мен алып қалсам, кредитімді жауып қалсам, ақыры беріп жатыр ғой мемлекет қайтарымсыз. Шетелден тартуға бола ма? Иә, шетелден де грант тартуға болады. Ең алғашқы грантым осы 1 миллион доллар тарттым. Грантты ұтам деген мақсат, миссия қойдың ба, иә, может, бір ұтпассың, екі ұтпассың, ұтасың түбінде. Сәлем баршаңызға! Трендтегі бизнес YouTube каналына қош келдіңіздер. Мен Бану Әблес. Бүгінгі бізде кезекті түсірілім мемлекеттен бөлетін қайтарымсыз грант жайлы болмақ. Бүгінгі қонағымыз бізде Айбара ханым. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Өзіңізді қысқаша таныстыра кетсеңіз. Ассаляму алейкум, құрметті оқырмандар! Менің есімім Айбара Ғазиз. Негізі өзімді соңғы кезде GR менеджер, яғни взаимодействие с государственной властью, сондай менеджер деп өзімді қалыптастырып жүрмін. Өйткені 185 миллион аз ақша емес, мемлекеттен қайтарымсыз қаржы тартқан жайымыз бар. Сонымен қатар не только мемлекет, яғни жалғыз біздің Қазақстан Республикасы емес, сонымен қатар шет елдің де гранттарын тартып жүрген эксперттің бірімін. Шетелден тартуға бола ма? Иә, шетелден де грант тартуға болады. Ең алғашқы грантым осы 1 миллион доллар тарттым. Апрель айында болды осы жылы. Шынын айтқанда, өте неожиданно болды. Неожиданно болғанда, негізі 3 ай дайындалдық, бірақ ұтамыз деп ойлаған жоқпыз расында. Бірақ енді ұттық, иншалла. Ол Қазақстан өзінен бөліне ма сол гранттар негізі? Жоқ, шетелдің гранттары деген басқа гранттар. Мысалы, Силиконовая долина дегенді естіп пе едіңіздер? Американың гранттары бар, ЕБРР-дің гранты бар, 80 мың евроға дейін қайтарымсыз әйел кәсіпкерлерге берілетін гранттар бар мысалға. Мүмкіншіліктер көп қой. Мүмкіншілік өте көп жасаймын деген адамға. Негізі былай деп айтар едім мен: бәріміз бір соғыс алаңындамыз. Негізі баяғы заманда найза алып, алдыға шауып, сондай соғыс, мамонт қуалап жүрген соғыс болатын болса, бұл заманның соғысы нарық, нарық, конкуренция, клиент үшін талас, иә. Былайша өзіңнің товарыңды, өзіңнің услугаңды сату мүмкіндігі. Қарап тұрсаңыз, сізге ақшаны қай уақытта төлейді, қай уақытта сіз сатып білесіз. Құр сатып емес, сатқанда да экологично сатудың мүмкіндіктерін жасау керек, иә. Вот осы нәрсе. Ал мемлекеттен берілетін қайтарымсыз гранттың бірнеше түрі бар. Жалпы Қазақстанның Республикасының, біздің еліміздің аясында 13 гранттың түрі бар қайтарымсыз. Оның ішінде тек әйелдерге берілетіні бар, сусын категорияға берілетіні бар, жоқ, жалпы жаңағы субсидияға берілетін, ауыл шаруашылық, IT саласы. Қай жағына қарай сізде приоритетный сектор, сол жағына қарай жұмыс жасасаңыз, сіз өзіңізге керек гранттарды тартып аласыз. 13-інің бәріне қатыспасаңыз да, кем дегенде тоғызына қатыса аласыз, мүмкіндігіңіз бар ондай нәрсеге. Мен өз басым төрт гранттың иегерімін. Расында мені осы мемлекет көтерді. Шынын айтқанда, менде мүлде ақша болған емес, когда өзім жаңа бастағанда. Мемлекеттік гранттарды қолдана білген адам кішкентай бір екі қолға бір күрек жасап, бизнес жасауға мүмкіндігі бар. Бизнес деген кезде біздің енді ойда қандай картинка мысалға? Вот қалай ойлайсыз? Вот бизнес дегенде басыңызға не келді? Бизнес дегенде енді жаңа бір орын алып, көбінде біздің түсінігіміз сондай: оффлайн түрде ашу, халыққа ұсыну. Мысалға, жаңағыдай азық түлік болсын, ет өнімдері, тігін саласы болады, оффлайн түрде ашу ғой негізі. Бизнес деген нәрсе, значит, көзбен көретін, қолмен Иә, иә. ұстайтын, живой ақша келетін, әрекет алыс берісі бар дүние болып біздің көзімізге елестейді, иә. Иә иә Негізі басында ешкім бірден бизнеске келмейді. Адамның ой санасы төртке бөлінеді, яғни найм мышление дейді, бұл тиянақталған ой түйсік, яғни біреуге жалданып жұмыс жасау, найм мышление. Одан кейін барып фрилансер, не предпринимательское мышление дейді. Фрилансер өзін өзін жалдаған, жұмыстан шығады, өзін өзін жалдаған. Мысалға, біз, сіз екеуміз қазір сондаймыз. Тәуелсіз. Иә, тәуелсіз, өз өзімізді өзімізге өзіміз жалдап алып, жұмыс жасап жүрген адамдармыз біз. Енді осыдан кейін бизнес мышление болады. Бизнес мышленияға өту бірден болмайды. Бизнес мышление деген сен өзіңнің 24 сағатыңа, өзіңнің 24 сағатыңа, жұмыс уақытың 8, 8 жұмыс уақытыңды тағы да, мысалы, 10 адамды алсаң, 8 сағаттан біреудің 80 сағатын сатып алу мүмкіндігі. Бұл бизнес мышление деп аталынады, яғни біреуге ақша төлейтін состояние. Түсіндіңіз ба? Бере білетін. Біреуге ақша төлейтін состояние. Енді осы жерде төртінші мышление шығады ғой, инвестор деген. Ол өзінің ақшасын сақтайтын мышление. Ол ешкімге ақша бергісі келмейді, өзінің ақшасын басқа бизнестерге салу арқылы ақшасын, негізгі несін, бөлігін сақтап қалу мүмкіндігін қарастыратын адамды инвестор мышление. Адамның миы осылайша төрт уровеньге бөлінеді, білесіздер ме? Жалпы негізі мемлекеттен берілетін қайтарымсыз ақшаны алуға да адамның миы дайын болу керек. Неге ұтпаймыз? Осы орайда айта кетейін, біздің каналымыз негізі трендтегі бизнес каналы. Енді бизнес канал ғой, біз түрлі жаңа проектілер шығарып жатамыз. Өндіріс болсын, сату болсын, жалпы неше түрлі проектілер. Соның бәрі айтады да, мысалға, кейбір кісілерде бизнес бастау үшін бәрібір де қаражат керек деп, туыс туғаннан сұраған да ыңғайсыз. Қазіргі заманда, мысалы, кредит алғанның өзінде оның өсімі бар деген сияқты. Не үшін мемлекеттің дайын беріп тұрған ақшасын қолданбасқа? Сол үшін арнайы бүгін Айбара ханымды шақырып отырмыз. Айбара ханым, негізгі сұрақ осы: жалпы процесстер қалай жүреді негізі, мемлекет қалай ақша береді? Бір жағынан енді сенімсіздік туындайды да, ол не деген батпан құйрық дейді, мемлекет шынымен бере бере ме ақшаны деп. Жақсы, мен бүгін кеше түнде бір статистиканы қарап шықтым. Мысалға, былтыр Алматы қаласының өзінің кәсіпкерлік ұйымы, мысалы, Алматы қаласына жергілікті бюджет бөледі ғой ақшаны. Бюджеттен ақша бөлінеді, бірақ жергілікті бюджет өзінің өңіріне, мысалы, Алматы қаласында кәсіпкерлердің саны көбейсе, налогтың саны көбейеді. Это оправданный процесс. То есть здесь андай бір сверхъестественный ондай ештеңе жоқ. Ол батпан құйрық деп жай халықтан, білесіз ба, тобыр мышление деген бар. Бұл тоже топтық мышление. Бізде қазір көп эксперттердің айтатыны: ой, бедное мышление, богатое мышление. Әбден шаршатты бізді. Біз бәріміз уже психолог болып біттік. Ана Роза Коучтың айтатынындай бар негізінше, мысалға, е, қойыңдаршы, айналайын, сол әйелдерді оқытып біттіңдер ғой, еркектерді оқытыңдаршы деген әңгіме бар ғой, мысалы. Рас осы әңгіме ше, қараңыздар. Бірақ білесіздер ма, любой нәрсенің артында біреу айтып жатыр ғой, иә, сізге айтып жатыр. Ойланыңызшы, вздумайтесь, прям вдумайтесь, отырып жазыңызшы, неге айтып жатыр осының бәрін? Бар нәрсе ғой. Значит, кедей саналы ойлы адамдар, бай саналы ойлы адамдар деп айтып жатады, иә. Мысалға, кедей саналы адам не ойланады? Потребительский ойланады. Ол мен алып қалсам, кредитімді жауып қалсам, ақыры беріп жатыр ғой мемлекет қайтарымсыз. Іздеу, біліңіздер, судың да сұрауы бар, бәрі үшін сұраламыз, иә. Бұл жақты қоя бер, ана жақта каждый тапқан копейкаңа сұраласың ертең. Сол күнді ойлаймын. Бәріміз мұсылманбыз ғой, иншалла. Енді не нәрсенің ақиқатын ақиқат деп бөлейікші осы нәрседе. Қараңыздар, егер де сізге мемлекет қайтарымсыз ақша берсе, сіз бірдеңе, бір әрекет етуіңіз керек оған. Қалай аласыз сіз ол ақшаны? Қараңыз, вот жаңа сіз процесс қалай жүреді, вот осы жерден бастаймыз. Любой затты алу үшін мен бірдеңе беруім керек, алыс беріс процесі жүру керек. Егер де баланс болмайтын болса, ештеңе де болмайды. То есть мынандай да вибрация деп айтады ғой, бір нәрсе дірілдемейінше, екінші нәрсені қасына шақырмайды, тартылыс күші болмайды ол нәрседе. Мемлекеттен қайтарымсыз, мысалға, 5 миллион Алматы қаласының өзіне былтырғы 2 жылдың статистикасын салыстырсақ, былтыр 190 миллион бөлінген екен бір Алматы қаласына, биыл 545 миллион бөлінген. Ойлаңызшы, бюджет қандай. Вот жаңағы батпан құйрық, резиновый ақша ма бұл келіп жатқан, қалай ойлайсыздар? Демек, былтырғы 190 миллион жақсы игерілген ғой, түсінесіз ба? А, оған да Былтырғы байланысты, 190 иә. миллион, конечно, былтырғы 190 миллион жақсы налогпен выхлоп беріп тұр, что биыл бізге 545 миллион. Білесіз бе, ақша салмайды проект, грант бұл тоже проект. Ақша әкелмейтін нәрсеге ақша салудың қажеті жоқ, ақша бермейтін проектіге ақша берудің қажеті жоқ деген нәрсе бар, түсінесіз ба? Раз уж 190 миллион жақсы айланып, выхлоп бергендіктен, біздің қалалық бюджет тағы 545 миллион биыл бөлді. Бас іскеннен бөлді ма 545 миллионды, қалай ойлайсыз? Құр әшейін тарата бере ма, қалай ол? Дамуы адамға кәсіптендіру керек халықты. Әрине, 190 жүз, былтырғы 190 миллион мықты кәсіпкерлерді шығарған болып тұр ғой. Сол 190 миллионды алған кәсіпкерлер 5 миллионнан бөліп алды ғой қанша кәсіпкер. Сол кәсіпкерлер жұмысты дөңгелеткен болып тұр, қаншама адамға жұмысты берген болып тұр, жаңа жұмыс орындары ашылып, налогтың төленгені болды. Оправданная ситуация, понимаете? Знаете, сверхъестественный ештеңе жоқ, все цифры. Бизнес — это цифры. Сана, бірге бірді қоссаң, екі деген сияқты ақиқат, фактімен сөйлеп үйрену Сосын керек. мынандай да бір түсініктер қалыптасады да, мысалға, грантқа тапсыру ол қиын дейді, міндетті түрде жаңа ағасы болу керек, көкесі болу керек, соларды тездетеді деп айтып жатады. Соған Дұрыс қалай айтады. қарайсыз сол Дұрыс түсінікке? айтады. Бала туу да қиын, білесіз ба? Бірақ баланы жасау оңай, кайфпен жасайды, а туу қиын да. Вот сол сияқты бизнесте де солай, білесіз ба? Мен, мысалға, өз басым бес баланың анасымын. Мен түсінемін бұл нәрсенің не екенін. Бизнесте жүргеніме, міне, жетінші жылға кетті. Мен үлкен ұстаздарда оқимын и понимаю, что это такое, когда цифры к цифрам. Коррупция деген нәрсе, кеше ғана бір Тик Токта жүр ғой, ана бір ненің, депутаттың айтқаны: «Коррупцияны алуға болмайды, керек ол бізге», – деді ғой. Ашық айтты. Қатырды бізді. Айбек мырза, мен сізбен келіспеймін. Жаңағы коррупцияны елімізде толығымен жою дегеніңізге, жаңағы толығымен жоюға болмайды. Коррупция, былайынша келгенде, оны мойындау керек, біздің елімізде әзірге керек нәрсе, себебі Иә, енді қараңыздар, Жаңа Қазақстан деп бәріміз енді ат тонымызды алып жүгіріп жүрміз ғой енді Жаңа Қазақстан деп. Шынымды айтсам, мен өз басым пара деген нәрсеге қарсымын, процент деген нәрсеге қарсымын. Кредит алу и кредит алуға өзім, шынымды айтсам, қаржылай сауаттылық үйретемін. Вообще кредиттің бетін ашып тұрып үйретемін мен кәдімгідей. Аннуитетная система, ана равноправная система, банктің бүткіл шек қарнын ақтарамын кәдімгідей. Өзімнің жеке сабақтарымда үйретемін мен сол нәрсені. Қараңыздар, процент, өсім жеу деген нәрсе, бұл, бұның барлығы біздің заманымыздағы ақиқат нәрсе, бар нәрсе. Бұл 2 пайызбен 21%, екінші уровеньдегі банктер 21%-ға дейін, мысалға, кредитовать етеді, иә, смотря сіз на что. Но біздің мемлекет тағы да бір жеңілдетілген түрі бар, жеңілдетілген несие деген түрі бар да. Мысалға, әсіресе үлкен мал шаруашылығымен айналысатын болсаңыз, үлкен өндіріспен айналысатын болсаңыз, почему бы и нет, можно, да, вот как то бизнеске, то есть бизнеске арзан ақша тарту мүмкіндігі, бұл дұрыс нәрсе, егер сіз бизнесмен болсаңыз, егер сіздің мышлениеңіз бизнес болса. Жоқ әлде сіз фрилансер, өзіңіз жаңадан екі қолға бір күрек іздеп жүрген, бірінші грантты ұтып алайын деген болсаңыз, онда грантқа барыңыз дегім келеді. Неге? Өйткені қайтарымсыз ақша біріншіден, ешқандай өсім, ештеңесі жоқ. Отчетін дұрыс жабыңыз, заңды жұмыс жасаңыз, заң жүзінде адамды еңбек кезетке тіркеу арқылы өзіңізге жұмысшы алыңыз, ол жұмысшыны да субсидировать етіңіз, мемлекет төлейді зарплатасын. До такого степени кәсіпкер болам десең, саған бүткіл мүмкіндікті беріп қойды. Мысалға, жай ғана бір грантты разбирать етіп берейін, иә, мысалы, вот чтобы түсінікті болу үшін сіздің оқырмандарыңызға. Мысалға, 5 миллион гранты. Қазіргі таңда 5 миллион гранты бірінің үстіне бірі ашылып жатыр, жылдың соңы келіп қалды. Әлі Алматы облысы бар, Жетісу облысы бар әлі ашылатын, Шымкент бар, Түркістан бар, әлі ашылмаған бірнешеуі бар. Алматы қаласында екінші поток ашылады деген ниет бар қазір, иә, үміт бар. Енді қараңыздар, ақша бөлінді делік, конкурс жарияланды дедік. Сіздің өңіріңізде, мысалы, Алматы қаласында конкурс жарияланды, не істейсіз? Міндетті түрде сізде бизнес жоспар болу керек. Егер де сіздің басыңызда, мысалы, жаңағы тігін цехын ашу сіздің миыңызда болатын болса, біліңіз, ол тек қана сіздің ойыңыз. Ол нәрсені мен қалай, мен өзімнің басымдағы ойымды сізге блютуз сияқты сізге жібере алмаймын ғой, ондай нәрсе жоқ, мысалға, да. Ол үшін мен сізге не істеуім керек? Жазуым керек, қағазға жазып, «Әй, жаным, міне, қара», – деп түсіндіруім керек мен сізге. Мен осындай, осылай болса, мен осындай нәрсе жасаймын деген сияқты, иә. Мысалға, енді бизнес жоспар деп аталынады, бірақ біздің халықтың түсінігінде, Аллағым бар ғой енді, сауатсыздықтың көптігінен, өкінішке орай, шындық осы, иә. Как бы больно это не было, это шындық. Әйел адамдардың, жалпы халықтың сауатсыздығы жоғары, прям белең алып тұрған уақыт қазіргі таңда. Бизнес жоспар десе, бизнес жоспар тек қана грантқа ғана жазылады деп ойлайды. Білесіздер ма, жалпы жоспар керек өмірде, қай жаққа баратқаныңды білу керек қой. Мысалға, Яндекс Такси заказ берсең, примерно Розыбакиева, Жарокова десең, қай жаққа апарады сені Яндекс? «Точный адрес жаз» деп айтады ол. А Розыбакиева 143 А дробь 2 десең, тура сол жерге алып барады, дұрыс па? Сол сияқты адам конкретно өзінің 2ГИС-ін білу керек, қай жаққа баратқанын. Жоспарлау керек дейсіз Иә ғой да. негізі. Бизнес жоспар жазғанда, сен өзің 5 миллион грантқа қатысып жатсаң, 1 миллион сұрап қатысасың ба? Қалай болады? Дұрыс емес қой енді. Жүйеге сәйкес келу керек қой негізі. Әрине, әрине. Не нәрсені қалай айтады, бастағы ой, ауыздағы сөз, қолмен істелетін әрекет бір жерден шыққан кезде цельға жетеміз. Мен всегда айтамын: садаққа үш жебені салып тартсаң, үш жебең үш жаққа ұшады. Бір садаққа бір жебе салып тарт, нақты мақсатқа жетеді, тура жетесің. Тисе терекке, тимесе бұтаққа. Бізде ұтса ұтты, ұтпаса әйтеуір, ұтпаса да қатыса береді да. Мен айтамын, сен ішіңнен уже жеңіліп тұрсың, сен ішіңнен психологически уже жеңіліп тұрсың. Сен бизнес жоспарыңды жаз, финансовый моделіңді жаса, 3 жылға жаса дей ма, 5 жылға жаса, артық қылып жасап апар. Маркетинговый планыңды жаса, қандай сату нәрселерін қолданасың сен? 40-тан аса продажаның түрі бар, қаншауын қолданасың? Ең құрығанда алтау жетеуін қолдан. OLX-пен сатасың ба, таргетпен сатасың ба, немен сатасың, сатпай сатасың ба? Неше түрлі сатудың мүмкіндігі бар ғой қазір. Офлайн сатасың ба, онлайн сатасың ба, барлығы өзіңе байланысты, бірақ соны жаз. Жазбасаң, ол сенің сөзің құр сөз. Түсінесіз бе? Құны жоқ құр сөз. Содан кейін алатын оборудованияларыңды жаз, 5 миллионға тиянақтап жаз, 1 миллион теңге өз қаражатыңды көрсетесің. Қазір сусын категория, үлкен категория бөлінбейді. Қандай болсын, көп балалы анасың ба, инвалид бала тәрбиелеп отырсың ба, разница жоқ, по любому сен 1 миллион теңге софинансирование көрсетуің керек. Яғни, мінекей, менің 1 миллион теңгем бар, маған 5 миллион беріңдер, 6 миллионмен мен бизнес бастаймын деген нәтиже болу керек сізде. Түсіндіңіз ба? Мысалға, Жақсы. кешіріңіз, сөзіңіз аузыңызда. Мына жерде кейбір кісі айтады да, мысалы, ақша, ешнәрсе жоқ менде, команда да жоқ, тек қана менде идея бар дейді. Сонымен қатысуға бола ма? Әрине, әрине. Қараңыздар, құр идея стадиясында қатысатын гранттың түрі көп. Жалпы «Болашақ стартап» деген грант бар, 100 миллионға дейін беріледі, ойлаңызшы. Жай идеяның өзіне? Құр идеямен. «Болашақ старт», мысалы, қараңыз, біреу айтады: «Ой, менде ИП жоқ». Негізі, вот отмазка көп қой, өзін ақтап алу мүмкіндігі көп адамдарда. Менің қолымнан келмейді, ой, құрсын, оны бүйту керек. Кеше ғана бір кісімен сөйлесіп жатырмын, бүйттім да: «Ей, бөдене бизнесі күшті болып жатыр ғой, сол тез ақ көбейеді екен, жасашы», — десем, «Ой, құрсын, сасық болады олар», — дейді. Қараңыз, сонда оның тапқан ақшасы жақсы, сонда бөдене сасық, бизнесі сасық. Білмеймін мен, қалай ойланады. Сасық болса да жасар едім мен, мысалға да. Мен өзім өсіре алмаймын ондай нәрсені, қолымнан келмейді, мен басқа нәрсеге бейіммін, иә. Содан кейін бізде, қазақтарда, мынандай нәрсе бар: «Мә, сенің рестораның бар екен, иә, мен де ресторан ашайын», — дейді да. Бірақ ода ресторан адамдарменен жұмыс жасайтын қабілеті жоқ та ол кісінің, түсінесіз ба? Бізде сондай еліктеуге қатты не да. Сен точно өзің білуің керексің немен айналысатыныңды, сен қолыңнан не келетінін сен өзің білуің керексің. Идея стадиясында любой грантқа қатысуға болады. Идеяны бірінші, қараңыз, адамның өмірінде жалпы бизнес, любой зат үш жағдайда келеді. Біріншісі, ол баста ойда, жаңағы идея болады. Екіншісі, ол қағазда болады, бизнес жоспар жазылу керек міндетті түрде. Үшіншісі, ол реально өмірде келеді, шындықта келеді, түсінесіз бе? Менің көп әйелдерге бүйтетінім: сенің шынайы өмірің, қазіргі реалистичный өмірің, ол сенің ойлап тұрған нәрсеңнен де шынайы деп айтамын. Потому что бізде адамдар как будто бір, білмеймін, әйтеуір біреудің өмірі, бір киноның өмірінде өмір сүріп жүргендей өмір сүреді, түсінесіз бе? Как будто өзінің өмірі емес, өмірі емес сияқты, толыққанды жауапкершілігі жоқ. Бизнес жоспарды да тяп ляп жаза салады ғой былай, әйтеуір бір қағаз болса болды анаған жүктейтін сайтқа. Содан кейін ұтпай қалса, «Неге мен ұтпай қалдым?» — дейді. 70 балдық критерий бар. Ол жердегі отырған адам, комиссия мүшелерінде отырған адам, олар да бір жай адамдар емес қой. Олардың бәрі кәсіпкерлер, олардың бәрі қаншама бизнесті бастап, жауып, ашып, біраз нәрседен өткен адамдар, Сол опыты жерде бар адамдар. Кешіріңіз, ана комиссия мүшелері Атамекеннен бола ма, жоқ әлде Дамудан ба? Жоқ, мемлекеттің адамдары ма? Сол жерден жаңағы сұрақтар туындайды да көбінде. Қараңыздар, комиссия мүшелері былай, көбісінде мынандай кішкене заблуждение бар. Жалпы комиссия мүшелері көп жағдайда ол Атамекеннен де, Дамудан да болмайды. Көп жағдайда бейтарап болады ол кісілер. Әділ өтеді сайыс, әділ өтеді. Көбісі былай дейді ғой: «Бізді сатып алған, бүйткен, сөйткен, Иә, иә, өзінің иә. адамдарын кіргізіп қойған», — дейді, иә. Давайте вот сондай бір мышлениедан құтылайықшы. Мысалы, Америка держава болды ғой, қалай шықты солар? Американская мечта болды ғой оларда, бүткіл халық болып сенді ғой бір арманға. Неужели біздің басымыз бір арманға бекілмей? Біз жеңеміз коррупцияны. Расымен, коррупция жоқ деп мен айта алмаймын, бар, бірақ жеңеміз біз оны, егер де біз каждыйымыз жауапкершілікте болсақ. Сондай, түсінесіз бе? «Бермеймін мен саған, жаза бер штрафыңды», — деп тұрсаң, қалай болады? Алмайды ол сенен. «Бермеймін мен саған». Вот мысалға, жолда сені машине тоқтатты гаишник, болады ондай жағдай, не исключаем, иә. «Е, сен нарушил, жестко нарушил қазір, иә, жолды. Мен саған штрафы, қазір мен саған жазатын болсам, лишенияға кетеді нең, праваң». Сол кезде біз өзіміз құртамыз ғой: «Аға, келісейік та», — деп өзіміз құртамыз біз. Тул грантта да сондай да: «500 мыңын берем, ұтқызып берші 5 миллион». Өзіміз құртамыз. А какая гарантия? Сен оны танымайсың. А ол қалай? Ол жерде тоғыз адам комиссия мүшесі. Қалай бір комиссия мүшесі тоғыз адамның миына әсер ете алады? Қалай? Ондай мүмкіншілік аз дейсіз ғой негізі. Өте аз, өтірік әңгіме былайша айтқанда. Лучше давайте честно. Мен өзім төрт рет қатысып, төрт рет құлап, төртіншісінде ұтқанмын мен бұл грантты. Құлап тастай береді, құлап тастай береді, соның төртіншісінде ашуланып кеткен ғой. Енді зуммен қорғап жатырмын тоже пандемиядан кейін. Мен осы ұтқан былтыр ғой, былтыр ұттым ғой мен грантты, осы 5 миллионды. Сол кезде айтамын да: «Неғып маған сендер бермейсіңдер грантты?» — дедім мен. Жасайын деп. «Менің идеям күшті ғой», — дедім да. Сөйтсем, бетіме: «Ойбай, сіз бізбен ұрысайын деп тұрсыз». «Мен жоқ, мен ұрыспаймын», — дедім. Біз үш, мен үш рет қатысып жатырмын сіздерге, дедім да. Мен уже бұл бизнесті уже сіздерсізді бастап жасап жатырмын уже, шынымды айтсам. Берсеңдерші дедім. Содан берді ғой. Кішкене пысықтау болу керек. Иә, еті тірі болу керек негізі кез келген нәрседе. Жалпы әйелдерге арналған қандай нелер бар, гранттар бар осы таңда? Қазір енді жылдың соңы міне келе жатыр ғой. Осы кезден бастап, осы мысалы каналды көргеннен кейін енді қатыссам деп ойлап отқандарға қандай дайын нелер бар ма қазіргі енді ұйымдастырып жатқан Жақсы, гранттар? Негізі ше, осы сіз мені осы қонаққа шақырған кезде ешқандай екі ауыз сөзге келмей, шынымды айтсам, бірден шешім қабылдап, мен иә дедім сізге. Өйткені мен әйел адамдарды өте жақсы көремін. Содан кейін мен андай нәрсеге сенбеймін. Былай дейді ғой, әйелдің жауы әйел деген нәрсе бар ғой. Иә, Шынымен. қазіргі таңда. Ой, бір трендовый сөз болды бұл шы. Мен сенбеймін бұл нәрсеге. Мен ойлаймын, әйелдің жанын әйел түсінеді. Әйелдің күйін әйел түсінеді. Түсінесіз бе? Біз екеуміз, мысалға, әйел бала туады. Әйелдің бойынан адам жарып шығады, иә? Ер адам сені ешқашан түсінбейді. Бірақ әйел адам түсінеді сені. Қандай состояниеда болғаныңды түсінеді ол адам. Түсінесіз бе? Сондықтан мен ойлаймын, әйелдің жанын әйел түсінеді, әйелдің жолында, әйелдің бизнесінде, әйелдің өсуінде, әйелдің дамуында әйел адам себепкер болу керек деп ойлаймын. Потому что біз көбінесе эмоционалды ұқсаймыз бір-бірімізге. Иә, иә. Біз бір-бірімізді, біз сөйлеп бір-бірімізді түсіне аламыз, күліп түсіне аламыз, түсінесіз бе? Көп жағдайда ер адамдардан айырмашылығымыз сол біздің. Содан кейін әйел адамдардың жасаған бизнесі тиянақты болады. Мен әйелдермен жұмыс жасағанды жақсы көремін. Әйел партнерларым қазір менде осыған дейін прям 90% ер адам болған партнерларым. Содан кейін я вот переосмыслила. Вот Балхия Балтабаймен жұмыс жасадым, Мәрзия Бегдайдармен жұмыс жасадым. Соның арқасында қазіргі таңда менің миым өзгерді. Мен, оказывается, әйелдермен де бизнесті жынды жасап қояды екенмін, оказывается. Иә, бір қалмаймын даже олардан. Соны ойладым да, вот әйел кәсіпкерлерге қандай грант? Мен бірінші айтатыным, әйел ханымдар, былай істеңіздер. Вот Алла қаласа, жылдың соңы. Алла қаласа, жылдың басы басталады бізде январь. Давайте сразу бір жыл, яғни 12 айды жоспарлап үйренейікші. 12 айда, мен жаңа айттым ғой, 12 түрлі грант бар деп. 12 грантқа қатысамын деп өзіңізге қазірден бастап мотивация беріңіз. Біліңіздер, любой старт ол мотивациядан басталады. Любой финиш, яғни жету нәтижеге, ол дисциплинадан басталады. Түсінесіз ба? Мотивация сізді финишке жеткізбейді. Сізді жеңіске жеткізетін дисциплина, самодисциплина. Ай сайын бір грантқа қатысамын. Қойыңыз, 12 айда 12 грант ұтасыз. Шекеңіз шылқ ете ма? 12 миллион ұтып алсаңыз. Негізі шектеу жоқ қой, иә? Мысалға, 500 мың теңге қатысқаннан кейін миллион ары қарай кете беруге бола ма? Шектеу жоқ. Шектеу бір-ақ жағдайда. Егер сіз 5 миллион грантын ұтып алып, қайтадан 5 миллион грантқа қатысам десеңіз, болмайды. Бір суммада. Вот сол ғана шектеу. Бір грантты ұтқан жағдайда қайтадан ол грантқа қатыса алмайсыз. Ұтпай қалсаңыз, жеңілген күреске тоймайды деген бар, қатыса беріңіз. Вот так вот. Қараңыз, әйел кәсіпкер, ер адамдар қатыса алмайтын Coca-Cola белестерінің гранты бар. 2000 доллар мен 4000 доллар, әсіресе Farmer School деген несі бар, соны оқып алып қатыссаңыздар, жеңіл гранттың түрі. Ұтып алу мүмкіндігі жоғары. Мама предприниматель деген пилотный проекттің гранты бар. Көп адамдар айтпайды. Мен парақшамда мен де айтпаймын соны ше. Мен де айтайыншы осы соны. Сіздің арқаңызда қазір есіме түсіп отыр. Мама предприниматель менің ең алғашқы ұтқан грантым 500 мың теңге ұтып алғанмын мен содан. Пилотный проект конвертпен әкеліп берген маған грантпен ұтқан ақшамды. Қызық. Сондай грант бар. Рас. Amway компаниясы ұйымдастырады. Сетевой маркетинг, Amway деген бар ғой. Олар бірақ мемлекетке тәуелді емес, Жоқ, жеке, жоқ, жоқ. Қараңыздар, мемлекеттік гранттар бар, меценаттың гранттары бар, қоғамдық қордың гранттары бар, және пилотный проекттің гранттары. Гранттың түрі көп, өте көп. Сіздер бөлмеңіздер, бөліп жармаңыздар, бәріне қатыса беріңіздер. Бумага все стерпит. Құрсын, документ жинай салғанда не тұр? Негізі мынандай ғой, бізде мысалға осы нәрсе көп насихатталмағандықтан, біз грант өтіп кетті дегеннен кейін естіп жатамыз көбіне ше. Алматы облысында мысалы бітіпті, Алматы қаласында грант бітіпті деген кезде. Сол енді негізі ойлаймын да, алдын ала көп насихатталса, әйелдерде осы хабар болады, дайындалып отырады деген ғой. Сол үшін де жылдың басында дайындалыңыздар. Дайындалайық бәріміз. Андай да, мен айтамын да, бітіп кетті десе, и чё деймін ше. Сөйтсем, қалайша деп шыж-быз болады да. Мен айтамын, енді өтіп кетті, енді бітіп кетті. Осымен сіздің де өміріңіз бітіп қалды ма? Болды ма? Бітті ма осымен? Өлеміз бе енді? Келесі жылда өмір бар шығар, иә? Келесі жылға дайындалайық. Бизнес жоспар жазу дегенді бізде қараңызшы, вот кедей саналы адам асығады. Қайда асығасыздар? Асықпаңыздар. Бизнес жоспар жазу керек па? Жаз бизнес. Міне қазір, міне бисмиллах, мен сіз вот сіздің де бір неңіз шығар, иә, бір нәсіп шығар, иә. 15 қыркүйекте шетелдің гранты басталды, 10 миллион қайтарымсыз. Ешкім қатысып жатқан жоқ. Білмейді. Иә, естіп, мен сізден естіп отырмын мысалға. Халық білмейді, халықта информация жоқ. Біз өліп қатысып жатырмыз, дайындалып, бизнес жоба жазып жатырмыз, мысалға, білетіндер. Құрметті ханымдар, үнемі қазір интернет, бүткіл әлем алақанда болған заман ғой қазір. Қолыңыздағы телефон бүткіл әлемге сізге доступ беретін заман, былай қарап тұрсаңыз. Неге қолданбасқа? Иә, неге қолданбасқа? Қараңыздар, 10 миллион жаңағы мемлекетте, ой, меценаттың гранты бұл. Бұл шетелдің гранты. Бір бес бизнес ангелдің ұйымдастырып отырған меценаттың гранты. Қатысыңыздар, Аксель деп аталынады грант. Америкадан бөлінді. Доллармен бөлінді. 20 мың доллар қайтарымсыз. 20 мың доллардың 9 миллион бірдеңке, почти 10 миллион теңге қайтарымсыз. Жобаңыз 5 ОКЭД қатысады. IT саласы қатысады, ауыл шаруашылық, өндіріс, производство, услуга, яғни қандай да бір қызмет түрі, және білім саласы. 85-ші ОКЭД түгелімен қатысады. Білім саласы, қандай білім берсеңіз де, үлкен адамға білім беріңіз, кішкентай дошкольный, ҰБТ-ға дайындаңыз, любой 85-ші ОКЭД толығыменен грантируется. Әсіресе басым көпшілігі, гранттың басым секторы ауыл шаруашылығы менен IT саласына берілген. Ауыл шаруашылығы қазір, мысалы, біздің ауыл шаруашылығы ақсап тұр ғой. Ауыл шаруашылыққа финансирование керек. 10 миллион теңге ұтып алса, не анандай не инновационный өзі несін шығаратын қора жасасын сиырларға. Негізі ауыл шаруашылығында, мысалы, 5 миллион теңгелік қайтарымсыз грант берілмейді дейді, сол дұрыс па? Неге беріледі? Ауыл шаруашылығына беріледі. Жоқ, мысалы, мал өсіруге. Мал алуға берілмейді. Давайте шатаспаймыз. Вот осындай да, біз положениесі шығады, әділет заңда тұр, біз оқымаймыз ғой оны. иә иә Біз до конца отырып, соны документті бүйтіп оқу деген жоқ бізде. Халықта шыдамсыз бәрі, біреу айтып бере салса оған, понимаете? Мал шаруашылығы неге берілмейді? Ауыл шаруашылығына беріледі, егін саласына беріледі, мақта, киім, бірдеңе өндіріп жасаймын десеңіз, беріледі. Только мал сатып алуға берілмейді, өйткені бір кездерде мал сатып алуға берілді ғой бұл грант. Иә, иә, Елдің бұрында бәрі бар болатын. малдың бәрін сатып алды да, өздері сойып жеп қойды, бизнес жасаған жоқ, гранттың ақшасы игерілмей қалды. Сондықтан да мемлекет алды да, мал сатып алуға болады деген пунктті болмайды деп ауыстырып қойды, болды. Басқа ештеңе өзгерген жоқ ол жерде. Самое главное, қараңыз, акцизделген өнімдер өндірмейсіз, арақ, шарап, темекі өндірісіне берілмейді грант. Мемлекеттің өзі бермейді, иә? Берілмейді, аха, мемлекеттен прям любой грант сондай, барлық грант, даже мынау меценатовский грант та сондай. Любой грант акцизделген өнімдерге берілмейді. Жылжитын, жылжымайтын мүлік алуға берілмейді. Үй сатып алуға, кредитіңді жабуға, машина алуға берілмейді. Жер телімдерін алуға берілмейді, жылжымайтын мүлікке тоже, иә, вот, берілмейді. Содан кейін мал, құс сатып алуға берілмейді, потому что ода риск көп: өліп қалады, қырылып қалады, сатып жібересің, әйтеуір, білмеймін, ақшаның ұшығы мен пұшығын шығарасың, шынын айтқанда. Сол берілмейді ол нәрсеге. Тағы да, тағы бір салаға берілмейтін еді, есіме түссе, айтамын қазір. Вот осы енді қараңыздар, сусын категория деп көп жағдайда бізде әйелдерде мынандай нәрсе бар да: мен көп балалы анамын, мен инвалид бала тәрбиелеп отырғанмын, менің жағдайым жоқ, менің неме дейді, АСП алып жатыр, мен кедеймін деп отырады. Құрметті ханымдар, осындай бір жертва состояниедан шығайықшы. Сұраушы позициядан шығыңыз, беруші позицияға өтіңіз. Қай уақытта сіз бер, бер деп былай сұрай бересіз, сізге келмейді ештеңе. Негізі, мысалы, былай да айтады ғой, мысалы, берілген жөргек ақының өзі жетпейді деп талап етіп жатады ғой әкімдерге. Әкім де, мысалы, біз сияқты адам ғой жұмыс істеп жатқан. Негізі ол кісі шешпейді, иә, оны мемлекет, кәдімгі бір жүйе ғой бұл айланып жатқан. Мемлекеттің бізден, сізден алған салықтан келген ақшаны өзімізге беріп жатыр ғой, былайша айтқанда. Ойлаймын да, негізі соның орнына, мысалы, жаңағыдай Айбара ханым айтып жатқан сияқты, өзіңіздің идеяңыз кішігірім болсын, кәсібіңіз болса, осы грантты пайдалануға болады, иә, негізі. Әрине. Мүмкіншілік Әрине. көп. Ханымдар, білесіздер ма, мен Айбара ханым болып аспаннан салбырап түсе салған жоқпын. Менің жағдайым сіздің көбіңіздің, мені қарап отырған көбіңіздің жағдайыңыздан да төмен болған, білесіз ба? Мен кризисный центрде ұтқан бірінші грантымды. Кризисный центр дегеннің не екенін білесіздер ма сіздер? Жазып көріңіздерші Гуглға не екенін. Аналар үйі. Аналар үйінен де жаман жер ол. Аналар үйі бер жағы ғой ол. Аналар үйі аты да жақсы ғой кішкене. Кризисный центр деген психологиялық күйзеліс, тяжелый жизненный ситуацияға түскен әйелдердің реабилитационный орталығы. Сенімен психологтар жұмыс жасайды, түсінесіздер ма? 12 жыл байынан таяқ жеген әйелмін мен. Мен бизнес-вумен болып аспаннан салбырап түсе салған жоқпын, түсінесіздер ма? Сондықтан давайте вот жаловаться етіп жылай бермейікші. Менің ең алғашқы екі грантым кризисте, кризисный центрде ұтқанмын мен. Просто самообразование, просто арман, Ютубтан тегін сабақтарды көріп. Ютубтағы қазір не көп, мә, қолжетімді ғой бәрі. Бәрі андай сатып алуға, курс сатып алуға жүгіреді. Сатып алма курс. Бірінші ана Ютубтан оқы, тыңда, Брайан Трейси тыңда, өзіңді дамыт, өзіңді шығар, ана төменгі вибрациядан өзіңді жоғары шығар, саморазвитиемен айналыс, өзіңмен реально айналыс. Абай атаның өзі айтқан: біреудің мінін тергенше, жамандығын көргенше, өзіңмен алыс өлгенше деген. Көрге кіргенше алысу керек, адам өзімен алысу керек. Нең бар, әлемнің бәрін өзгерте алмайсың, өзіңді өзгерт. Грантты ұтам деген мақсат, миссия қойдың ба, иә, может, бір ұтпассың, екі ұтпассың, ұтасың түбінде. Это как лотерея сияқты ғой, құдай бұйырса, ұтасың. Бірақ адамның өзінде әрекет болу керек, білім болу керек кішкене, түсінесіз бе? Сіз де, мысалға, 1 жасар балаға 100 000 теңге ақша қолына бересіз ба? Әрине, бермеймісің. Әрине, бермейсің. Сен потому что білесің, что 1,5 жастағы бала оның не екенін түсінбейді. Поверьте, грант та сондай. Гранттың комиссияның алдына барғанда сенің мышлениеңа қарайды. Грант ешқашанда жазылған жобаға берілген емес. Грант адамға беріледі, кәсіпкерге беріледі, көздегі отқа беріледі, жасайым деген құлшынысқа беріледі және аузыңнан шыққан сөзіңді қағазбен дәлелдегенде, фактімен сөйлеген кезде, нақты сөйлеген кезде комиссия мүшесі де: «А, мына адам жасайды екен, мынаған 5 миллион берсек, точно ішіп жеп тастамайды, мына 5 миллионды бұл бар ғой 15 миллион жасайды екен ғой», — деген сенім пайда болады. Понимаете, надо правильно убеждать человека. Адамға сенімділікті ұялату керек. Это тоже искусство, білесіздер ме? Бұл бәріміздің бойымыздағы бар нәрсе. Аллах бәрімізге таңертең, байға да, кедейге де 24 сағат берді. Әлде байларды күн қаттырақ қыздыра ма? Ондай жоқ қой. Күн бір уақытта көтеріліп жатыр, бір уақытта батып жатыр, иә. Заман өзгерген жоқ, адамның ниеті өзгеріп кетті да. Ішкі ниетіңізді түзеп алыңыз грантқа баратын болсаңыз, мен солай деп айтамын. Мен де қазір, сенесіз ба, былтыр мен 52 проектті сопровождение жасадым. Былтыр, 22, 23 қой қазір, иә, 22-жылы 52 проектіні сопровождение. Сенесіз ба, 47-сі ұтты, 47 проект грант ұтты. Менде прям пик болды, менің үлкен мақтанатын нәрсем болды, Аллаға шүкір. Міне, бізде Алматы қаласында үш ұтыс биыл, үш адам грант ұтты бізде. Ұтқанға дейін көмектесесіз, иә, өзіңіз бірге? Ұтқанға дейін менің Енді дайындық өзімнің керек шығар ол, өйткені, мысалы, комиссияның алдына бару да оңай нәрсе емес қой. Әрине. Білесіздер ма, елдің бәрі осылай камераға сөйлеп шығып жүрген жоқ. Үйде отырған декреттегі ана, мысалға, торт пісіреді, иә. Шынын айтса, ол стористің өзін жөнді түсіре алмайды, мысалға, сөйлей алмайды. Комиссияның алдына барған кезде көздері бақырайып, айтайын деп тұрған сөзін ұмытып, ана жерде сондай болып жатады. Мысалға, Абай облысы қорғады, прозрачно болды. Абай облысы қорғады, прям прямой эфир қосылып тұрды, мен қарап отырдым. Абай облысынан кірген үш шәкіртімнің үшеуі де ұтпады менің, потому что өздерінен болды, қорғай алмады. Жасап берген жобаны қорғай алмай шықты. Қалай адам өзіне жауапкершілік алу керек осы жерде? Қорғауға, қорғау өте маңызды. Қорғау почти 80% ғой грантты ұтудың. Осыдан негізі 3 жылдың алдында ма, бір кісілерде болған, біздің көршілерімізде тоже. Жаңағыдай грантқа қатысамыз деп, ортадағы адамдарға жаңа ақшасын бердік. Негізі сондай болады ғой, бүкіл қазақтардың бәрінің басынан өтті деп ойлаймын осы грантқа қатысатын. Осы жерден сізден сұрайыншы. Негізі біз барған кезде ол кісілердің өзі де негізі білмейді екен грантты не екенін. Бізбен бірге жасап жүр, бірақ ақшаларыңды алып беремін деп жүр да. Соған негізі мүмкін енді біздің де біліміміз төмен болғандікі ма, сеніп бердік ақшасын. Олар, ол кісілерде жоқ, грант та жоқ. Сонымен грантыңды қой деп, сол тоқтаған жайымыз бар. Сонымен негізі айланып келгенде мынау ғой, достар, бұл жерде жаңағы қасапшы сойсын дейді ғой, әр нәрсені білетін адамнан сұрау керек екен бәрібір де. Пәленбай шығынға батпай, сенімсіз адамға бармай. Мысалы, мен сол үшін де Айбара ханымды осы талайдан бері қарап жүрмін, сенімді болғандықтан шақырып отырмын. Білетін адамнан негізі бір жолата шығынға да ұрамай, жаңағы шығынға шықпай, анаған мынаған жалынбай, білген білсе, білген адам у ішпейді дейді ғой. Білген адамнан ғана сұрау керек деп ойлаймын. Негізі жаңағы сөзіңіздің жаны бар. Не, әр адамның өз маманы болу керек. Мен, мысалға, ешқашанда кредит саласына жоламаймын, потому что мен оның маман емеспін. Менен сұрайды жеңілдетілген несие. Мен айтамын: жеңілдетілген несие туралы не көп, интернетте ақпарат көп, мен несие шығармаймын, мен процентке жоламаймын, мен құндылығыма сәйкес емес и мен білмеймін да ол нәрсені. Шын айтамын, мен білмейтін затымды білмеймін деп айтамын, мен білмеймін. Қазір, міне, құрметті оқырмандар, иә, қараңыздаршы, ханымдар, қазір тәуелсіздік ұрпақтары басталды. Қазірден бастап балаларыңызды бизнеске баулыңыздар. Это просто неотъемлемая часть вашей жизни болашақта. 14 жас пен 35 жас аралығында Қазақстанның жастарына тәуелсіздік ұрпақтары деген грант басталды, 3 миллион қайтарымсыз. Жасөспірімдерге? Иә, ойлаңызшы, 14 жастан бастап. Менің өзімнің ағамның қызы қатысып жатыр, жасы 16-да, гранола өндірісіменен. Айналайын, сабақта мектеп оқитын қыздар сол. Түстен кейін келіп гранола жасайды. Ана каша ғой, қазір ПП питание дегенге бәріміз отырдық, шынын айтқанда. Иә, иә. Бүткіл қала отырды. Шыны далада отырып жатыр жаймен деп. Ауылдың жерлерде отырып жатыр. Ауыр тамақ жемейміз қазір өзі. Байқайсыз ба? Өте мықты нәрсе негізі, ойланып көріңіздер. Вот 14 жастағы қызыңыз бар болатын болса, балаңыз бар болатын болса, қатыстырып көріңіз. Ешкім оның жон терісін сыпырып алып қалмайды, қатысып көрсін бала. Өзінің еті үйрене берсін. Нені айтады, 3 күннен кейін көрге де еті үйренеді деген сөз бар, енді Құдай өзі кешірсін. Бірақ еті үйренеді. Баланы сондай нәрселерге, конкурсқа итере берсеңіздер, бір рет грант ұтады, екі рет грант ұтады. Мә, 25 жасында миллионердің мамасы болып отырасыз сосын. Рахат емес па? Инвестиция деген сол дайын. Иә. Ал енді жаңа инвестиция деген, қараңыздар, грант деген бұл өз алдына бөлек жақсы нәрсе. Бірақ адамдарменен дұрыс қарым қатынас құрып, мен қаншама долларовый миллионерлермен шай ішетін дәрежеге жеттім, альхамдулилля. Қазіргі таңда. Білесіздер ме? Айбара ханымның бір кездегі басында бір пучок 5 баласымен ми ашып жүрген Айбарадан Айбара ханым болуының нәтижесі қалай болды деген нәрсе бар да осы жерде. Иә, Көп иә, әйелдер қарап отыр қазір сондай, ой, бұлардың ақшасы бар, сөйлей береді деп айтуы мүмкін да, өшіре салуы мүмкін. Вот сондай ханым болсаңыз, мен сізге айтамын, өшірмеңіз, до конца көріңіз. Өйткені осындай ханымды жасау керек. Сіз визуализация жасауыңыз керек. Біз әйелдер армандауымыз керек. Білесіздер ма? Мен сондай болам, мен пиджак киіп жүрем, мен осылай интервью берем. Мен осыдан 3 жыл бұрын маған осылай біреуге интервью бересің десе, жындысың ба деуші едім мен. 3 ұйықтасам түсіме кірмейтін нәрсе болған. Расында, білесіз ба? Адам self-made болу керек, өзін жасау керек адам. Менің тағдырым сондай, менің маңдайымның соры 5 елі деп жылап отырмай, қашанғы жай, мен АСП аламын, мен білесіздер ме, АСП-дан осознанно отказ берген әйелмін. Мен де алғам АСП-ны. АСП алам, документ жинаймын, АСП алам. Содан бір күні ше, осылай ютубта біреуден естіп қаламын ғой. АСП деген не ол деп бүйтіп айтып жатыр екен да. Сен өзіңнің кедейлігіңді документально дәлелдегенің үшін саған төленетін ақша деген кезде, миым атылып кетті ғой. Намыс деген бүйтіп ертесіне барып соңға мен АСП-дан отказ. Жауап бермеңдер маған. Мен алмаймын АСП. Саналы түрде өзіңіз бас Саналы тарттыңыз. түрде өзім отказ. Датта көз намыстанып кеттім ше, мәссаған. Кедейлік неңді өзің мойындаған, еще документально дәлелдеген деген ужас қой мысалға. Ойлаңызшы. Мен сол кезде кризисный центрде тұрамын еще. Білесіз ба? Бәрібір адамға жігер керек, иә? Мінез Конечно. керек. Сіз ішіңізде, сіздің байлығыңыз да, сіздің дамуыңыз да, сіздің успехыңыз да бәрі сіздің ішіңізде. Сырттан сізге ешкім ештеңкені алып келіп бүйтіп жабыстырып бермейді пластилин сияқты. Сіз өзіңізден жасауыңыз керек оны. Намыс бар ма? Ашулан. Ашуланып кет та, жаса. Бала туатын кезде мен не үшін баланы айтамын? Иә, біз бәріміз бала туған әйелміз, так что давайте, бала туу оңай емес, адамға өмірге адам әкелу оңай емес. Ана шығайын деп жатқанда, шығара алмай жатқан кезде акушерка разозлись деп айғайлайды ғой. Ашуланып кетіп успешный болып кетші, ашуланып кетіп байып кетші, ашуланып кетіп өзіңнің ақша потогыңды ашшы, ашуланып кетіп грантты ұтып кетші. Реально осы нәрсені мен тілеймін сіздерге. Жұқсын сіздерге осындай нәрсе. Альхамдулилля, қазіргі таңда мен өзімді миллионермін деп санаймын. Мен миллионермін, миллионер әйелмін. Осы альхамдулилля, енді бір, Керемет. енді бір 200 мың доллар жасасам, долларовый миллионерге жетеді екенмін. Жеткізе алмай жатырмын әлі. Компаниямды айландырып жатырмын әйтеуір шама келгенше. Білесіздер ме? Менде де кейде тамақ ішпейтін күн болады. Менде де автобуспен жүретін проезд болмай қалатын күн болады. Это нормально, понимаете? То есть біз өзімізді әбден осуждать етіп коробкаға тығып тастағанбыз ғой. Өздеріңізді шектемеңіздер. Қағаз стенамен өзіңізді қоршамаңыз. Білесіз ба, бізге қағаз стенаны қап-қара қылып бояп қойған кезде бір дәу дуал сияқты көрініп тұрады. Барып түртіп қалсаң жыртылып қалатынын сіз түсінуіңіз керек. Сіз жеңбейтін, сіз жеңе алмайтын, сіз ала алмайтын асу жоқ. Мен соны түсіндім. Шектеу сіздің миыңызда ғана. Ұтыңыз гранттың барлығын. Альхамдулилля, мен де қазір осы 10 миллион грантқа қатысып жатырмын. Өзіңіз Қатысыңыздар де грантқа. қатысасыз. Мен де қатысып жатырмын, иншалла. Жоба жазылып жатыр қазір. Тестінен өлген әрең өттім. Менің оқырмандарым бар болатын болса, сторисімнен көреді. Біреуінен құлап, екіншісінен жылап, әйтеуір үшіншісінен өйтіп бүйтіп өтіп сертификатын алған бірінші әйел мен болдым. Менің артымдағы бүткіл шәкіртім қазір өтіп жатыр сол тесттен. Тесттен өту оңай емес. Искусственный интеллектке байланған тест ауысып кете береді. Сұрақ ауысып кете береді. Ол сізге Қазақстанның атамекенінің жаттап алып тапсыра салатын тест емес. Сондықтан кішкене миды өзгерту керек, кәдімгідей мышлениемен жұмыс жасау керек. Реально логический сұрақтар. 4-ке 4-ті қоссаң 8 ба деген ондай сұрақ емес ол жерде. Бизнеске ақша не әкеледі деген сұрақтар. Иә, бай мышлениеден кедей мышленияға өту үшін не істеу керек? Сондай сұрақтар, ойлаңызшы. Вроде бы қиял, но тапсыра алмайсың, ана өте алмайсың. Негізі қазақта айтылмаған сөз қалмаған ғой. Жаңа сіз айтқаныңыздан түйіп отырмын да, жаңа айтады ғой, қатын қайраттанса қара қазан қайнайды деп. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Тура осылай, мысалға, мен бір нәрсеге жетемін десең, жетесің. Әйел адамның қолынан көп нәрсе келеді негізі. Иә, шүкір. Дей тұрғанмен мынандай жайттар болады. Мысалы, грантты жарайды ұтты, мысалы, 10 миллион, 5 миллион теңге грантын ұтты. Ұтқанның өзінде толық сол 5 миллион теңгені қайтадан сол бизнеске салу керек па? Мысалға, болады ғой енді, адамдар басқа жаққа жұмсап қалсам, ана жұмысымды істеп алсам деген сияқты. Сондай ол жерде жаңағыдай, ол жерде отчет тапсырады ғой, иә, сол нені айта кетсем деймін да осы жерде. Аха, жақсы. Толық бизнеске Былай ғой жұмсау өзі керек деген сияқты. Басында армандайсың, ана алма піссе екен, потом аузыма түссе екен дейсің. Соны бір құдайдың бұйырғанымен аузыңа түсіп қалады сол алма ше. Кей жағдайда жаңағы ұтқан нәрсе болады да. Ұтқаннан кейін біз ана жыртық жамағымыз келеді, андай искушение пайда болады да. Жаңа мен сіздерге айттым, иә, мотивация дедім. Грантты ұту басында мотивация болды ғой. иә иә Енді нәтижеге жету үшін бізге не керек дедім? Дисциплина керек дедім, иә, тәртіп керек бізге. Тәртіпке бағыну керек, білесіздер ма? Ешқайда жібермей, 2 ай уақыт берілді ма, 2 айдың ішінде ақшаны өзінің жұмсалатын несіне, по назначению ақшаны жұмсау керек. Алам деген оборудованияны алып, фискальный чегіменен полностью отчетты дұрыс жабу керек, түсінесіздер ма? Ешқайда искушениеға берілмеңіздер, қажет емес. Сайтанның жүрмейтіні жоқ, азғырады ғой, шіркін ай. Сол кезде кішкене өзіңізді ұстаңыз, бизнеске салыңыз. Білесіз ба, сәл сабыр етсеңіз, жалпы былай дейді: тәуекел дейді, тәуекелдің артынан сабыр ет дейді. Сәл сабыр етсеңіз, сол 5 миллионды бар ғой, 3-4 айда айландырып шығарып аласыз доходпен. Негізі айтады ғой, асықсаң асықпа деп, дұрыс айтады. Дұрыс Иә. айтасыз. Мен всегда айтамын, аясаң аяма деген нәрсе бар. Мен шәкірттерімді сөйтіп прям аямай оқытамын ше, жандерін шығарып, нәтиже көрсетпейінше сертификат не заслужила бермеймін деп әбден прям қинап. Бірақ соңында рахмет айтады солар ше: «Айбара ханым, рахмет сізге, сіздің арқаңызда қанша грант ұтып жатырмыз», — деп. Көп маған отзывтар келеді. Мысалы, менің парақшама кіріп қарасаңыздар, нәтиже өте көп менде, альхамдулилля, нәтиже өте көп, шын айтамын. Ана Жаркентте кешке дейін сиыр сауудан қол тимейтін бір қызым грант ұтып кеткен менің. Соның рахметін көрсеңіз сіз бар ғой, қазір құрттан рафаэлло жасап сататын сондай нарығы бар, өзінің әдемі бизнес бастап кетті, иншалла. Естіп көрмеген сала екен, иә. Не, жоқ, естіп көрмеген емес, біз бұл, Қандай өзгеше дегенім ғой. бұл, Енді бұл құрттан. саламенен уже Европаға шығып жатқан жайымыз бар. Білесіздер ма, шектеу, жаңа айтып жатырмын ғой, мида деп. Менде Дана ханым оқып жатыр, әлі грантқа қатысқан жоқ. Білесіздер ма, бұйырмаған нәрсе ауыздан кетеді деген нәрсе бар. Иә, иә. Ақтөбеге дайындалдық, Ақтөбеде грант болмай қалды биыл, ақша бөлінбеді бюджеттен Ақтөбеге. Представляете, 5 миллион бөлінбей қалды. Мә, «Айбара ханым, не істеймін?» — дейді. Әй, не істейсің? Ештеңе істемейсің. Бизнес жоспарың бар, инвесторға не, инвестор тартамыз. Қазір сол қыздың граноласы СНГ ға шығып жатыр, ал шетелге шығып жатыр. Өйткені мен Өзбекстанға бір неге, форумға барып келдім. Сол жерден Фарух деген мырзаменен коллаборация жасап, ол кісінің витамин шығаратын зауыты бар Германияда. Ана граноланы немецкий витаминмен байытылған деп, европейский стандартқа сай қылып, енді Европаға шығарғалы жатырмыз. Білесіздер ма, құдай, сіздер ойлайсыздар ма, құдай сіздерді алып сынайды деп? Құдай беріп сынайды ғой бізді, алып сынамайды ешқашан да. Ол біз ғой өзімізден. Егер де бір банкротқа ұшырасақ, біліңіз, ол сіздің қателігіңізден. Причем тут Аллах? Сені партнерің кидать етіп кетсе, ол сенің қателігің, договор жасамаған. Причем тут Аллах? Біз болсақ, ой, Алла, Аллаға жаба саламыз. Аллах беріп сынайды екен ғой. Байлықты беріп сынайды, денсаулықты беріп сұрайды. Қадірін білмеген өзіңнен көр, түсінесіз ба? Осы нәрсені точно түсініп алу керек негізі. Осы кезде бір нәрсе айта кеткім келеді. Мысалы, көп айтады ғой, Алланың көзі түзу болсын деп. Алла тағала бізді жаратып отыр, мысалға ше, мүмкін емес қой ол енді. Сол түсінікке бір нәрсе Сіз айтсаңыз. өзіңіздің құнды екеніңізді түсініңізші, бисмиллах. Білесіз ба, осы дүниеге келдіңіз ба, сізді ешкім байқұс болсын, сондай бір не болсын, мындай бишара болсын деп жаратпайды. Біз Алланың нұрынан жаратылғанбыз. Біз уже победительміз, біз уже, біз, түсінесіз ба, біз уже уникальныймыз. Бүткіл, даже сен аяғыңменен газонды басып кетсең, газон саған дұға етеді екен, қызметіңе жарағаныма, бисмиллах. Білесіз ба, бүткіл әлемді бізге бағындырып қойды ғой. Біз жердің патшасымыз. Сіздер Құран оқисыздар ма, оқымайсыздар ма? Өзі ішінде жазылған. Мен Құранға жақында келгем, бір ақ жыл болды. Бір жылда болған жоқ, мысалы, декабрьде бір жыл болады менің мұсылмандықты қабылдап, исламға келгеніме бір ақ жыл болады. А сіздер классно же, сіздер ана ата анаңыздан туғаннан мұсылмандық бар да, сіздерде Құран оқып, не қылып деген нәрсені түсінесіздер. Сіздерге вообще жеңіл болу керек, альхамдулилля. Сондықтан егер де біліміңіз жоқ па, білімің жоқ екенін мойында да, білімің жоқ екенін мойында да, лучше сол білімді алуға тырыс. Құрметті достар, бүгінгі шығарылымның соңына келдік. Толық сұрақтарыңыздың бәріне жауап алдық деген ойдамын. Айбара ханымның нөмері керек болса, астына қалдырамыз, Инстаграм керек болса, астына қалдырамыз. Өздеріңіз хабарласыңыздар, біліңіздер, көріңіздер, бәріміз де қатысайық. Келіп тұрған мүмкіншілікті бәріміз пайдаланайық. Рахмет, Айбара ханым, Рахмет. келгеніңізге. Сіз де мені шақырғаныңызға үлкен рахмет. Дәл осы каналды көріп отырған сіздің оқырмандарыңызға, сіздің себеп болғаныңызға, иә, бізді Аллахым себеп қылып тұр ғой сізді. Сондықтан сізден келген оқырмандардың барлығына тегін консультация беріледі. Директке сіздің есіміңізді жазып, YouTube каналдан келдім деп жазсаңыздар, менің Инстаграм дирегіне, сіздерге тегін консультация беріледі. О, рахмет. Сыйлығым. Құрметті көрермендер, келесі кездескенше қош, аман болыңыздар, сау болыңыздар. Осы видеоны достарыңызға таратыңыздар, таныстарыңызбен бөлісіңіздер, комментарий жазыңыздар, сіздерді күтеміз.